Ақмола облысының Аршалы кентінде мектептің жылу қазандығы жарылып, от жағушы боп жұмыс істейтін үш адам зардап шекті. Қазір олардың біреуі ауыр халде жансақтау бөлімінде жатыр. Қалған екеуі хирургия бөлімшесінде. Абырой болғанда оқушылар мен мұғалімдер зардап шеккен жоқ. Қазір апаттың себебі анықталып жатыр. 18-ші қараша. 12 сағат 19 минутта Аршалы аудандық жедел жәрдем көрсету қосалқы станциясына қоңырау келіп түсті. Шақырту себебі 3-ші орта мектеп ғимаратының қазандығында жарылыс болған. Шақыртуға 3 жедел жәрдем бригадасы шықты. 2 адамның терісі күйген, жарақат алған. Барлық зардап шеккендер медициналық көмек алды. Нөмір 3-ші жалпы білім беретін мектепте 395 бала оқиды. Оқушылар мен ұстаздар дереу қауіпсіз жерге көшірілді. Енді қашықтан оқиды. Балалар мен мұғалімдер арасында зардап шеккендер жоқ. Білім басқармасының мәліметінше 2014 жылы 2 қазандық, ал былтыр қараша айында мектеп мұржасы ауыстырылған. Қазір жедел штаб құрылды. Жұмыстың басқасында жауапты мамандар жүр. Бүгін күндіз Аршалы ауданы Жұмабек Ташенов атындағы орта мектебінің бөлек тұрған ғимаратында қатты отынмен жұмыс істейтін бу мен жылыту қазандығының жарылып, өрттің одан әрі жану орын алған жоқ. Төтенше жағдай орнына құтқарушылар және жергілікті атқарушы органдардың өкілдері дереу жетті. Қазандықтың жарылуы және құлауы нәтижесінде мектептің 3 жұмысшысы ауруханаға жеткізілді. Оның біреуі құтқарушылар күшімен құтқарылған болатын. Зардап шеккендер ауруханаға жеткізілді. Денсаулық жағдайлары тексерілуде.